Сәлем, достар. Бүгін біз Нуб екеуміз неге кіреміз? Джунглиге, иә, Нуб? Иә. Ал ендеше біз бастаймыз. Ал, достар, ендеше бастайық. Нубик, Нуб, қайдасың? Жүр. Бұл жақта зомбидің жүретін жері, үңгір бар. Скелеттер бар, иә? Мә, кавказның дауысын естіп жатырмын. Үңгір бар. Достар, бүгін біз сіздерге джунгли көрсеткелі отырмыз. Сондықтан әдейі осындай джунгли ойлап таптық. Иә, ағай, өрмелей алмайсың. Ну, қайдасың сен? Міне. Жүр, ана жаққа барып көрейік. Не бар? О, кактус. Қарбыз. Айбай, мен тергім келіп тұр. О, қарбыздар бар. Бұл не? Менде 10 қарбыз бар. Нубик, давай ана ағашты жина. Сен қайдасың? Тропическая. Зомбилер ағаштың Қане? О, зомбилар ағаштың үстіне өрмелей алады екен ғой, иә? Қайдасың, ей? Мен мына қарбызды алып алайын, иә? Ой, Не алып? Менде кактус бар. Қане? Сені көріп тұрған жоқпын мен. Мен қолымда тұр ғой. Сенде кактус бар. Бір екен. Ай, бақы. Мә, мынаны қара. Келмесе жынды. Көрінбей кетті ғой. Арада қорқынышты сияқты ғой. Ағаш қаласың. Терең. Е, қақтасың? Ағаш еггенде білесің бе? Ну, уақытқа кетуге болмайды бізге. Мен көбірек ағаш егемін. Сен қайдасың, не кактустың ойнайсың ба? Ей, так. Біз енді екі палка аламыз. Менде төрт палка бар, төрт палка бар. Ойбай, немене ағаш кесіп тастап отырмын. О, кактус. Қайдасың? Кактус емес ол. Кактус деген басқаша болады. О, қарбыз. Мен қарбыз не қыламын, менде қарбыз бар ғой. Ей. Ей, Нуб, қайдасың? Мен сыртта тұрмын ғой. Нубик, сен де не істеп жатсың, а? Сен не істеп жатсың? Сен қайда тұрсың өзі? Кеттік, жүр. Мен қабат көрейік, не бар бұл жерде? Ей, джунглидің күшті. Күшті. Маған ұнайды. Мә, мына аяқтасы. О, мысық. О, мысық емес ол. Білмеймін, бірдеңе. Ой. Не аулады? О, қашы ғой, мысық. Ұстап алу керек оны, ұстап алу керек. Ей, мысық. Не жынды? Мысығың басады екен ғой, иә? Немен ұрдың, жаным кетіп қалды ғой біраз. Қылышпен ба, бәсе. Мен сен палкамен ұрсаң, жаным кетпейді ғой. Ей, Нуб, кеттік. Нуб. Нуб. Қайдасың? Жүр. Не, сен палка ұстап ба, не? Иә, не? О, мен өрмелеп кеттім Ай, ағашқа. мен өрмелей алмай жатырмын. О, өрмеледім. Өрмелесе секіріп кеттім. Әйтеуір дегенде ағаштың үстіне мініп алдым, иә. О, қарбыз. Қарбыз емес, арбуз. Айбай. Ағаштан ағашқа секіремін деп өліп қала жаздадым. Абайла, скелеттер бар болмасын. Мен сияқты нуб бола алмайсың ғой. Нуб бола алмайсың ғой. Кетші. Ей, шошқа, ей, шошқа. Мына енді піспеген бірдеңе тұр. Немене? Мен әлі күтемін екен, таппай қалдым. Піспеген. Шошқаның А, не жылап тұрсың сен? Алмасай. Жарайды онда. Ей, мен ұра берме, кеттік. Ары қарай көрейік. О, тағы да арбуз таптым. Ей, мен алып алдым ғой. Көп қарап жатқан иә? Болды, мен қарбызға тойдым. Ей, жеген жоқпын, бірақ тойдым десе. Ей, мыналар таба алмай тұрғанды қарашы. Қашы ғой. Алдым. Кеттік. Тағы да қаяққа барсақ болады. О, шошқа таптым, шошқа таптым. Ля-ля-ля. Алихан демекші. Нуб. Не болды? Ай! Төбелесесің ба? Мә, қылсыңдар ма? Сен палка ма десем, ол бағана бері. Болды, болды, иә, иә. Жартан өлтірме, жынды. Жарайды, достар. Сонымен, достар, бұл видеода біз сіздерге джунглиді көрсеттік. Келесі видеода кездескенше, достар, сау болыңыздар.